Я қымбат көрермен, қаланың қарбаласынан даланың дархандығын дәлдеп тастайтын дәл мынандай демалысты аңсап тұратынымыз рас қой. Қыс мезгілінде сырқат сырт айналып кету үшін әр күніңіз қуатты қозғалыстарға толы болуы тиіс. Қазіргі таңда барлық жағдай жасалған. Мысалы, осы Алматы қаласында біз номер 19-шы балалар жасөспірімдер спорт мектебі ашылды. Қазіргі таңда балалардың ұлттық спортқа деген, осы спортқа деген қызығушы өте жоғары. Құрметті көрермен, мынандай жүйткіген жылдам тұлпарлармен күніне жүздеген қала қонақтары келіп суретке түсіп, тіпті кейбірі өзіне ұнаған тұлпарын таңдап, серуен құрып. Қалай екен? Және ең бастысы, мынау қауіпсіздік бас киімін ұмытпаған абзал. Бұл әрине сіздің қауіпсіздігіңіз үшін. Тарландай тұлпарлар тізгіндеуге тұрғындар көптеп келетін көрінеді. Қазір ол кісілердің ойын білгімізге отыр. Ассалауму алейкум. Жалпы ат спортына қаншалықты қызығасыз? Қандай қызығушылық бар дегендей? Ат спортына болғанда қазақ болғаннан кейін бала кезден қызығамыз. Атқа мінгенді, ауылды өскеннен кейін. Қалада қазір көп мінбейміз ғой. Ат деген машинамен жүресің. Аптасына бір рет кеп тұрамыз ат мінуге. Жігіттер атқа міну үшін келеді. Қыздар суретке түсу үшін келеді дейді. Ол қаншалықты рас? Суретке түсу үшін де былай да келеміз негізі. Атты өзіміз жақсы көреміз. Ең осы жердегі сүйіп жақсы көретін аттарымыздың бірі осы Сармат пен Сұңқар. Ат спортына жігіттер көп қызығады. Енді сіздер қаншалықты жиі келіп тұрасыздар? Біздер өтірік айтпасам аптасына бір үш рет төрт реттен келеміз. Енді қазақ баласы қазақ қызы болғандықтан атты өте жақсы көреміз. Кішкентайымыздан балалық шағымыздан аттың құлағында әкеміздің қасында бірге өскен адамдардың біріміз. Бұнда бірнеше келушілер бар екен. Міне тіпті Майбұры деген аттың өзін ерттеп дайындап қойған секілді. Яғни бұл дегеніміз қазір тұрғындар осы атқа мініп серуендейді деген сөз. Каскаңызды кидіңіз, мынау сіздің аяғыңызды қажамас үшін. Бұл киіледі, трагедия деп аталады. Басын босатпау керек та, кішкене босай ма, ол жүрі өзінікін істей бастайды. Бастайын тартын қырап отырасың. Айта кетіңізші, әдетте мұнда келушілер көп па? Көп, өте көп. Күнде шамамен қанша адам келеді? 4-5 адам келеді. Мына жерде арнайы жаңағы төсеніш төселіпті, бұл не үшін керек? Бұл атқа жұмсақ болу үшін, және де құлаған жағдайда да, атын тияғына да, ананы кіріп кетпес үшін де. Мәселен, ең алғаш атқа мінуге, ең алғаш үйренуге келген адамдарға бірінші неден бастайсыздар? Бірінші атқа қалай жақындау керек, ат қай жағынан тұрып, артына келмеу керек, ат қай жаққа қарап тұрып, және сол жағынан жақындау керек. Теуіп жүруден мүмкін. Аяқты қою керек, қалай отыру керек, тізгінін қалай ұстау керек, содан бастап үйретеміз. Де арасында қымбатты көрермен, асауат тізгінде қиын, десе де қазір енді барымыз салып бағамыз, барынша мұқият болу керек.